Ассаламу алейкум ағайындар, көптен бері видео салмадым, яғни оның себептері болды. Осы телефоным сынып қап, яғни микрофон сынмай қалды, сонымен өкініштері салатын бір жағдай болмады, оның шансы болмады. Возможность телефон алды, енді алып берсе ары қарай жалғастырамыз. Сол бүгін вообще жаңалық, соңғы жаңалықтар, в общем, мен өзім фирмамды ауыстырдым, яғни алдыңғы Хегельманнан істеп жатқан жерінен қазір басқа, яғни Чехияның бір компаниясына ауыстым. White Trans деген, тоже чехтарды істейді в основном. Уже қазір ауысып істеп жатырмын, яғни бір 10-15 күн. Қазір бүгін енді жол жүрейін деп жатырмын, алла бұйырса Қазақстанға. Каденцияны бітірдім, кішкене 10-15 күнде істеп кеттім мына жаңа компанияда. Сосын келген соң кішкене нелер түсіремін, бұйырса қандай не істейтін. Бұның жұмысы басқашалау, яғни бұл жерде шторка емес, осын рейфтар, яғни рефрижератор, термобудка, сондай груздарды тасимыз. И сол ана жақта жұмыстан уволение жасап, сразу июньнің аяғында сонымен мына жаққа ауысып кеттім жұмысқа. Осы жерге келдім. Қазір сол енді бүгін ала берсе жол жүріп бара жатырма, сол если че видеолар болса түсіреміз әлі де, алла бұйырса. Қазір через Катар арқылы Алматыға ұшамыз, Катар елі арқылы Дохамен. Солай жаңалықтар, сол бұйырса келесі видеоларда. Не, осындай компания территориясы White Trans деген машиналар мүмкін. Осында Volvo бізде, мындай автобустар да бар. И міне рефтер, термобудка реф. Осы мен айдаған машина Volvo 15 күнде сәл енді ескілеу. Енді ескі болғандай жаңаған, бірақ просто шаршағандырып жүр. Volvo Дохада кішкене бір күндей жатамыз, айырып 20 сағат очередь бірақ көп екен. Страшно. Осы самолетпен ұшатын сияқтымыз, скорее всего Катар Эйрвейз дейді, мына келіп тұр. Бой па не өзі деген сияқты. Кеттік ағайындар, алла бұйырса ақ жол ұштық. Катар, Прага, Доха, потом неге? Доха, Алматы. Я так нашел 200 короны. Я? Я так... А ты тепло, а? Я четвертый ступлю. А? Четвертый ступлю. Я? Ассаламу алейкум ағайындар, осындай Катар елінде ыстық екен мынау аэропорттың жаны. Масқара ыстық болсын, тұншық болып жатырмын. Ағайындар, мынау Саук Уакиф деген мынау Катарда, Дохада не екен айтатын едім. В общем не базар, в общем түркиядағыдай, в общем қиын екен. Бірақ вообще конкретно не қылып салған, көп кішкентай ел екен Катар деген. Ана басы мен, мына басы. Бірақ мен потеряю жүрмін. Қалай шығатынымызды білмеймін. Қазір көреміз енді. Бұйырса баратын шығамыз. Міне міне мынандай нелер бар екен. В общем күн көрінбейсің ғой, әр неден метрға отырып аласың да осы жүре бер деген соң. Ассаламу алейкум ағайындар, Катардан жалынды сәлем. Майбай, ауа райы просто бомба.
Ой. Мынек магандар, мине мынау. Вообще мен ин кайнап аткан вактында келген экен мынау. Мә, мынау. Орай бомба го, мына жер парилка болдыр. Арыс флагына кара. Катар элинин флагы, вообще. Орай бомба, ёп, башамайт. Өт, ортко от, от. Мына келди метрос. This train is for Lausanne. Давай, метро. Мюнхенге ұқсап кетеді екен ана метро. Осы таза екен. Четко, четко. Не, короче, ағайындар, білмеймін қай жерінде жүргенмін, әйтеуір центрінде жүрмін, жаңағы базардың төңірегі, в общем, мынау бір мешіт па, бірдеңе, әйтеуір аппақ зданиялар көп екен. Әдемі көрінеді, бірақ көрінбеген. Ассаламу алейкум, ағайындар. В общем, короче, Дубай қаласы, Доха қаласындамыз. Мә, погода деген ураган, ураган, ыстық. Қазір сөз жоқ. 40 градус суық тұр ғой. Анау жақта не көріп тұрсыздар ма? Анау Доха қаласында центр екен. Мен примерно осы базардың жанында жүрмін, бұл да центр. Міне ағайындар, мынау Доха деген қала, мынау не үлкен екен, нелер салып салған. Мынау Лусейл деген целый қала салып қой, мынау қала екен ағайындар. Метроның ішінде кетіп бара жатыр осында. Мына әйелдерге бір бөлек арналған. Ассаламу алейкум, ағайындар. Мынау Лусаил деген стадион, яғни чемпионат мира футболдан 2022 деп болған чемпионаттың финалы болды осында. Яғни Қатар елінде міне Лусаил Сити деп тұр. Осы целый қала екен мынау, прикинь. Ё-моё, салынып жатыр әлі. Әлі күнге дейін салынып жатыр. Ё-моё. Күн ысып тұр. 45 градус сияқты сезіледі. Ё-моё. Сковородкада жүргенде сияқты тұры. Көшеде вообще на Катарда адам жүрмейді деген байқағанымша, қара пальмалар қурап жатыр да, тау күннің құрғақтығы мына жерде ше. Ё-моё, мына байқыс теректер вообще уже салам алейкум болып жатыр. В общем, ну адам жүрмейді, короче, мынандай ыстық тайғыз. Тоңқаясың ғой, давлениесі бар адамдар. Осыны ұлай беретін сияқты бір жерде. Мүмкін ыстық жалпы шыдау қиындау, бір какой-то бір 10-15 минут жүрсең, в общем, салам алейкум болатын сияқты сол күнге күйіп. Мына жердегі адамдардың бәрі қап қара. Мен қарамын ба деп жүрсем, мен вообще аппақ екенмін олардың қасында. Сондай в общем жағдай. Міне енді қасына жақындадық. Мә, орай уже күйіп жатыр. Жалық сияқты бірақ енді пока көре алмаймыз. Мынада әдемі әдемі неде ұнады. Тағы бір стадион ана жақта тұр. Торговый центр екен мына. Катар оқымал деген. Мал Катар дей ма. Мындай үлкен замок қой. Дохадағы Аль-Хамад деген аэропорттың іші. Мына дютифри ананың астылары. И мынау мына жері
осындай пункт. Жаңа мен қаладан келдім, мына жерден кірдім. В общем, сондай. Аэропорттан кірсең, лайфхак. Үлкен екен аэропорт. Тағы бір стадион, ана жақта тұр. Торговый центр екен. Катар Опен Мал деген. Мал Катар деймін.